Шымкенттегі номері бірінші қалалық ауруханасының трансплантолог дәрігерлері 200-ші бүйрек ауыстыру отасын сәтті аяқтады. Әдетте 7-8 сағатқа созылатын бүйрек трансплантациясы бұл жолы 3-4 сағатта жасалған. Науқастың бүгіндегі жағдайы қалай, әріптесім Гүлнар Асқарқызы біліп қайтқан еді, сюжеттен көрейік. 500-ін камераға көрсетпеуді өтінген науқас 6 жылдан бері бүйрек жетіспеушілігімен ауырғанын айтады. Соңғы 8 айда гемодиализ аппаратына таңылған ол туыстық донор арқылы бүйрек трансплантациясын жасатуға бел байлапты. Бірден іске кіріскен нөмірі 1-ші қалалық ауруханасының трансплантолог дәрігерлері 5-ші мамыр күні ота жасап, оны 3-4 сағатта сәтті аяқтаған. Науқас қазір өзін жақсы сезінеді. Қазір таңда денсаулық жағдайым бірқалыпты. Бүкіл денсаулық көрсеткіштері өз қалпына жаймен деп келіп жатыр. Операцияны Шымкент қалалық нөмір 1-ші клиникалық больницаның бас дәрігері Домбай Абылай Әбдіжапарұлы өзі жасады. Ол кісіге үлкен рахмет. Сонымен қатар мынау трансплантация және хирургия бөлімінің меңгерушісі Бетжанов Рахымжан өте кәсіпкер хирург-трансплантолог. Қазір таңда сол кісілер белгіленген ем-домды қабылдап жатыр. Жалпы жағдайым жақсы, аппетит жақсы, дәрілерді қабылдап жатырмыз. Бұл Шымкенттегі нөмірі 1-ші қалалық ауруханасында жасалған 200-ші бүйрек трансплантациясы. 10 жылдың ішінде айтарлықтай тәжірибе жинақтаған дәрігерлер 32 бауыр ауыстыру отасын жасаған. 200 бүйрек трансплантациясы бұл үлкен статистика. Қорытынды шығаруға болады, қандай аурулар болды, қандай асқынулар болды, қандай жетістіктер болды. Жалпы бағанағы ғылыми жананда қортынды шығаруға болады. Бұл қалалық ауруханамыздың жалпы Шымкент қаласының денсаулық сақтау басқармасының әкімшіліктің бағанағы үлкен бір жетістігі деп ойлаймын. Себебі бұл трансплантацияның артында үлкен бір ғылыми нәтижелер және басқа да қызметтер тартылып, медицинаның көтерілуіне ықпал жасап жатыр. Жалпы өзіміздің Шымкент қаласына келетін болсақ, 1000 адамдай бүйрек жетіспеушілігімен ауырады. Жасанды бүйрек аппаратына тәуелді. Солардың, науқастардың санын азайтып, толыққанды өмір сүруіне біз әрекет жасап жатырмыз. Алдағы уақытта трансплантолог дәрігерлер жүрек, асқазан асты безіне және де өзге де трансплантацияларды жасауға дайын екендерін айтады. Оған аурухананың мүмкіндіктері жеткілікті көрінеді. Алайда донор тапшылығы кедергі келтіруде. Бүгінде Шымкент қаласы бойынша 1000-ға жуық жан бүйрек жетіспеушілігімен тіркеуде тұр екен. Гүлнар Асқарқызы, Әли Мәлік, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.